Сегіз лебіз қатысушылары 6-шы шығарылымға қызу дайындалып жатыр. Мереке қарсаңында жігіттер жобадағы жұптарына не сыйлады? Өте жақсы сұрақ. Клубника мен шоколад не сыйладың болсын? Тәтті сыйладың. Оны Зарин әпке әп келді. Ешкім құттықтамады. Жоқ әлі. Бірақ міндетті түрде құттықтаймыз. Биыл не сыйлайсыз енді? Не қыласың? Сыйлық берген кезде ол керек нәрсе болды. Құралыға мен не сыйладым? Махаббат сыйладым, достық сыйладым, ағалық қамқорлығым сыйлап жатым деп ойлаймын. 8 наурызда тек қана міндет емес деп ойлаймын, сыйлық сыйлау. 8 наурыз күні және шен көңіліңе алып, баурап, елеп, қолпаштап, қолдап жүрген өзі ол енді джентльмендік тұрғыдан қыз балаға ол соның өзі сыйлық шығар деп ойлаймын. Не сыйладыңыздар? Гүл. Қандай гүл? Роза ма, не бәдет? А, не де, бутафорлар берген, искусственный гүл. Роза ғой деймін, папа. Солмайды, е? Солмайды. Вечный. Жыл сайын соны бер оны. Мынаны бердім, навеки. Сіз ше? Сол, Сәкен дұрыс айтады. Мен Сәкен қосылам. Сәкен, бәрі де бір гүл? Бір гүл сол. Бәріңіз бір гүл беріп шықтыңыз ба? Жоқ. Ең басты дейді, гүл беру деген мақсат міндеттен құтылу дейді. Аға. А мен жұбым келген сәттен бастап мен құттықтап тастаған гүл екен. Гүлешке, мерекең мен дедім ғой, осылай. Ал үйдегі аруыңызды құттықтап үлгердіңіз ба? Енді мына жақта түсірілім дегенде иә, таңнан кешке. Мен жүрсем болам, қазір бағдарлама басталып жатқан жоқ. Міне, демек әлі құттықтамаған ғой. Ішке кіріп бәріне айттым, қыздар, мерекелеріммен дедім. Бұл ма? Е? Гүлше? Гүл, қазір осы турдан өтсек гүл берем дейді ғой. Өтпесек бұл маған береді дейді ғой. Болма? Береміз, я, сыйлықтар дайын бұйырса. Қазір бірінші мына неден өтіп алайық, содан кейін тып-тыныш, миы тынықтырып, ертең ештен кеш жақсы дейді ғой, әйтеуір бір сыйлығы жетеді ғой, амандық болса. Ренжімейсіз ба сіз? Не үшін? Сыйлық бермегенге? Жоқ, мен ондайға мүлдем қарамаймын. Жақсы, рахмет. Болды, болды, бермеймін дейді ғой. Мен бірінші үйдегі жұбыма сыйлап алайын сыйлайтынды. Ал ханшайымым-ау деп ән салған Ғаділбек Жаңай өмірлік қосағына 12 жыл бұрын сыйлығымды беріп қойдым дейді. Өзім бе? Рас қой, қалған сыйлықтан бәрі бір андай. Бұл сыйлықтар ғой енді. Негіз ойлайым, біз бір-бірімізге 12 жыл бұрын үлкен өмірдегі сый болып келдік деп ойлайым бір-бірімізге. Жүрегіменен. Одан кейінгі енді жаңағы ән сыйлау, гүл сыйлау. Көп зат болады ғой сыйлайтын. Биыл не сыйлайсыз енді? Не қыласың? Биыл білмеймін, ойланып отырмын не сыйлаймын. Бірақ енді өзінің бір тапсырыстары бар, ойланып отырмын. Сол бірін сыйлаймын ба деген ой болып тұр. Ғаділбекке қарағанда Сырым мырза шынын, жүректегі сырын айтып ағынан жарылды. Осыдан, қанша, білмеймін, әйтеуір есімде жоқ қазір, автосалоннан көлік сатып әпергем. Сол көлік жетеді дейсіз? Жоқ, сол көліктің дөңгөлегін әперейін деп отырмын. Жазғы дөңгөлектер керек болған, сол 4 дөңгөлек. Өз сұрап алды ма? Ау, жоқ, бәрі бір сұрайды ол. Күшті, керемет сыйлық? Ол керек нәрсе болу керек. Керек нәрсе болу керек. Менің жұбайым оны түсінеді. Е, түсінесің ғой. Қобыланды Болат сыйлық сәті түссе болады деп отыр. Ол жұмыс пен түсірілімде жүріп, жеке өмірге мойын бұралмай жатқанын мойындады. Түнделеп келеміз үйге. Жұмыстың барысымен біздің жұмыс білесі таңнан кешкен жалғаса береді. Ал үлгеріп жатырмыз тырысып, ісіміз хабарламаларымызды жіберіп, жаңағы доставкамызды алғызып, үйге жеткізетін жаңасын жаңа дүниелерін жеткізіп беріп. Байқағанымыз өнерпаздар көрерменге кезекті шоуды қалай ұсынамыз деп әлек. Демек, үлгермегендерге біз экран арқылы құттықтауға мүмкіндік бердік.
Мен жалпы барша біздің нәзік жандыларымызды, барша әлемдегі өте бір жұмсақ жанды аруларымызды шын жүректен мерекелеріңізбен құттықтайым. Тек қана мейірім жүректеріңізде болсын, көктем орнасын, жүздеріңізден күлкі кетпесін деген біледі. Құрметті барша аналар, ақжаулықты әжелер, аяулы қыздар, сіздердің мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Аналарымызды, апаларымызды осы керемет мейраммен шын жүректен құттықтағым келеді. Апаларымыз, аналарымыз жайнап, құлпырып жүре берсін.